тағы да тұрғын үй төңірегіндегі түйткіл. Бағдарламамыздың өткен санында Астанадағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде жарықшақ пайда болғанын айттық, көрсеттік. Бұл мәселені әкімшілікке жеткіздік. Қабырғасы қақырап кеткен үйдің тұрғындары іргедегі құрылыс компаниясын айыптаған болатын. Бүгін сол құрылыс тоқтатылды. Сараптама тағайындалмақ. Тараптар пікірін тілшіміз тыңдап қайтты. Іргедегі құрылыс қабырғамызды сөкті деп шырылдаған тұрғындардың құлағы қазір тыныш. Өйткені құрылыс тоқтап тұр. Дегенмен оның қабырғада қалдырған іздері бар. Енді тұрғындар келтірілген зардаптың өтеуін кімнен аларын білмей отыр. Жоқ енді ана ремонтты сындырып кетті ғой, баланың істегенін сындырып кеттін. Соны олар строительдерге жауып отыр. Енді оны кім істейді енді? Дұрыс емес қой, онсы бүтін тұрған нәрсені бүлдірді екен. Қазір тоқтады екен, тыныштап қалдық, ұйқымыз да тыныш, шайымыз да тыныш, тыныш қана отырмыз. Енді бірақ жаңағы сол нәрсе енді осы айқай-шудан кейін кішкене басылып, қайтадан басталып кете ме деген бізде қауіп бар. Құрылыстың бір жағында тұрғын үй болса, екінші жағында балабақша орналасқан. Көріп тұрғандарыңыздай бүлдіршіндер аулада еш алаңсыз ойнап жүр. Тұрғындар құрылыс жүріп жатқан кезде балалардың өміріне алаңдап отырамыз дейді. Ар жағында детсад, қыран қояды, басқа қояды. Неге оның бәрін ойламайтынына таң бар. Өзі ертең бір кірпіш құласа да заңға отвечать қылу керек қой. Саған адам біраз ойлау керек, оған берген рұқсат берген адамдар да келіп проектті көріп, үйді көретін заң бар ғой сондай. Ал енді оның бәрін бізге отвечать қылмайды, бәленге бар, түбінгі. Мамандар қазір тұрғын үйдің қабырғалары неден сөгілгендігін анықтап жатырмыз дейді. Тапсырыс беруші компанияға техникалық зерттеу жүргізуді міндеттепті. Енді қабырғалар қағылған тіреудің салдарынан сөгілгендігі анықталса, құрылыс тоқтатылады, немесе жоба қайта қаралатын болады. Дом этот, который объект, он прошел. Аталған нысан барлық мемлекеттік сараптамалардан өткен. Жоба бойынша құрылыс кезінде 793 дана тіреу қағу қарастырылған. Дәл қазіргі таңда оның 192 данасы қағылды. Сондай-ақ жобада қағылатын тіреу мен үйдің арасындағы ара қашықтық 13,5 метр деп көрсетілген. Ал соңғы қағылған тіреу мен үйдің ара қашықтығы 16,5 метр. Осымен тексеру жұмыстары аяқталғанға дейін құрылысты тоқтаттық. Енді тұрғын үй кешенінің қабырғалары неден сөгілгендігі инструменталды лабораториялық зерттеу арқылы анықталатын болады. Ол шамамен 30-40 күнге созылады дейді мамандар. Ал талайды әбігерге салған құрылыс нысанының мемлекеттік сараптамадан қалай өткені беймәлім.